Еліміздің басты ақпараты арнасында жаңалықтар, сөйледі Бақтықтаева армысыздар. Қарағанды облысында жұмыс сапармен жүрген мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бүгін жергілікті жұртшылықпен кездесті. Сарыарқаның дәл жүрегінде орналасқан аймақтың рухани қазынасы бай. Оңтүстік пен солтүстікті жалғайтын ең басты күре жол осы өңірді басып өтеді. Аймақты дамытуға автокөлік жолдарының сапасы айрықша ықпал етеді, деді президент өз сөзінде. Қазір орталық оңтүстік көлік дәлізі салынып жатыр. Балқаш қаласы арқылы өтетін жолдың құрылысы өте баяу жүріп, мерзімі қайта-қайта кейінге қалуда. Үкіметке Қарағанды Балқаш және Балқаш Бурылбайтал тас жолын келесі жылы салып бітіруді тапсырамын. Сонымен бірге Қарағанды Жезқазған күре жолы да аса маңызды. Ұзындығы 500 шақырымнан асатын жол жөнделсе, орталық өңірлерге барыс келіс жақсарады. Жүк тасымалы көбейеді. Бұл Ұлытау облысының дамытуға зор септігін тигізеді. Екі облыстың инвестициялық және туристік мүмкіндігін арттырады. Осы жолды жөндеу жұмысына алдағы жылы дереу кірісу керек. Сондай-ақ Қарағанды Қарқаралы тас жолын жөндеуді тапсырамын. Қарқаралының туристік әлеуетін арттыру мақсатында бұл жұмысты алдағы екі жылдың ішінде аяқтау қажет. Мемлекет елімізде жұмыс істейтін барлық ірі өндіруші компания қызметін жіті бақылайды. Олардың түрлі әлеуметтік бағдарламаларды жүзеге асыруын қатаң қадағалайды. Сондықтан капиталды шетелде заңсыз шығаруға жол берілмейді. Өндірісті жаңғырту үдерісіне, экологияны қорғау ісіне ерекше назар аударылады. Салық төлемақысы ерекше бақылауда. Егер ірі өнеркәсіп кәсіпорындары бұл талаптарға сай келмесе, серіктестіктің жұмысы тоқтатылады. Бұл ешқандай қорқыту емес, деді Қасым Жомарт Тоқаев. Облыстағы 176 ауылда таза су жоқ. Биыл 37 елді мекенге таза су беріледі. Басқа ауылдарды көп созбай сумен қамту қажет. Соңғы жылдары Балқаш көлі күрт тартылып барады. Еліміздің орталығын сумен қамтамасыз ететін Сәтбаев каналының техникалық жағдайы мәз емес. Білікті мамандармен бірлесіп осы екі мәселені мұқият зерттеуді тапсырамын. Көлді сақтау және каналды қалпына келтіру үшін барлық шара қабылдану керек. Қазір суды тазартып, тұщытатын заманауи технологиялар баршылық. Қандай шөлді жер болса да, халықты ауыз сумен қамтамасыз етуге болады. Әкімдік бизнес өкілдерімен бірге бұл жұмысты мықтап қолға алу керек. Президент Қарағанды облысын дамытудың басымдықтарын айқындады. Тарқатып айтар болсақ, біріншіден өңдеу өнеркәсібін қолдау, екіншіден өңірдің транзиттік тасымал әлеуетін арттыру, үшінші моно қалаларды дамыту, сонымен қатар экологиялық жағдайды жақсартып, өнеркәсіп кәсіпорындарда қауіпсіз еңбек жағдайларын қамтамасыз ету, сумен қамту және ауыл шаруашылығын дамыту, білім беру, денсаулық сақтау, спорт және мәдениет инфрақұрылымын дамыту, сондай-ақ облыс орталығын дамыту. Паспорт гражданина Республики Казахстан. Қазақстан Республикасы азаматының паспорты іргелі құндылықтарды білдіреді. Соның арқасында біздің еліміз бүкіл әлемге этносаралық және дінаралық толеранттылықтың жарқын үлгісі ретінде танымал болды. Қазақстан паспорты әділдіктің және ұлттың болашаққа ұмтылысының символы. Біздің көк паспортымызды бүкіл әлем таниды және құрметтейді. Шет мемлекеттердің визаларын беруді қоса алғанда, шетелде қазақстандық паспортқа қатысты қандай да бір шектеулер жоқ. Қарағанды облысына жұмыс сапары барысында президент өңірдегі кәсіпорындарды аралады. Атап айтқанда, автобус және коммерциялық техника шығаратын Қазтехно зауытының жұмысымен танысты. Былтырдан бері кәсіпорында 347 автобус пен электробус құрастырылған. Биыл сондай 700-ден аса көлік жасауды жоспарлап отыр. Оның ішінде 208 автобус еліміздің 9 облысындағы білім беру ұйымдарына беріледі. Зауыт қытайлық Ютон компаниясымен серіктестік орнатқан. Қазір автобус бөлшектерінің 33% жергілікті материалдардан. Алдағы 5 жылда бұл көрсеткішті 50%-дан асыру жоспарланып отыр. Зауытта 560 адам жұмыс істейді. Еңбек ұжымының басым бөлігі Саран қаласының тұрғындары. Мемлекет басшысы олардың еңбегін жоғары бағалап, жұмыстарына табыс тіледі. Сондай-ақ президент көлік дөңгелегін және тұрмыстық техника шығаратын зауыттарды да аралап көрді. Кама Тайрес Кезет зауыты жыл соңына дейін іске қосылады. Бастапқы кезде жеңіл және жүк көліктеріне арналған дөңгелек шығармақ, кейін транспортер, конвейер лентасы, ал үшінші кезеңде ауыл шаруашылығы техникасы дөңгелектерін шығара бастайды. Жылына 3,5 миллион дөңгелек шығаруға есептелген. Қажетті мамандарды Саран гуманитарлық техникалық колледжінде оқытып жатыр. Ал тұрмыстық техника шығаратын Silk Road Electronics зауытының құрылысы 2 жылдан кейін аяқталуы тиіс. Мұнда теледидар, шаңсорғыш, ас үй плитасы мен желдеткіш секілді тауарлар жасалады. Президент зауыт жұмысшыларымен кездесіп, кәсіпорынның келешегіне сенімді екенін жеткізді. Осы зауытта жұмыс істеу деген үлкен абырой, құрмет.
Татарстан башыларына ризашылымды білдірдім. Сонтан бірге боламыз, бірге жұмыс істейміз. Сонтан бұл кәсіп орындардың келешегі жарқын болатынына ешқандай күмәнім жоқ. Мемлекет басшысының аймақтарға жұмыс сапары бұдан соң Павлодар облысында жалғасты. Онда Қасым-Жомарт Тоқаев алдымен өңір жұртшылығымен кездесті. Өздеріңізбен жүздесу үшін Ертіс бойына ат басын бұрдым. Бұл өңірге менің ықыласым ерекше екенін білесіздер. Павлодар облысы еліміздің ең көрікті мекендерінің бірі, деді президент. Мемлекет басшысы шын мәнінде халықтың қолдауы реформаларды табысты жүзеге асырудың ең басты кепілі екенін атап өтті. Президент үкіметке аймақты газбен қамту мәселесін шешуді тапсырды. Былқылдақ өзенінің көп жылғы проблемасын көтерді. Өнеркәсіп өндірісінің дамуы экологияға зиянын тигізіп отырғанына да назар аударды. Елдегі зиянды қалдықтардың үштен бірі осы өңірге тиесілі. Павлодар облысы елдегі мұнай химия өнімдерінің үштен бірін фера қорытпалардың жартысынан көбін шығарады. Өңдеу өнеркәсібі мен шикізаттық емес экспорт көлемі бойынша да алдыңғы орында. Соңғы үш жылда Павлодардың жалпы өңірлік өнімі 28%-ға өсіп 3.9 миллиард теңгеге жеткен. Қазақстан азаматтық альянсы президент лауазымына Қасым-Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын қолдайтын мәлімдеді. Барлық аймақтағы ұйым мүшелерінің басын қосқан конференцияда қатысушылар бұл шешімді бір ауыздан қолдап дауыс берді. Альянс мүшелерінің пікірінше, кейінгі кездері елдің әлеуметтік, экономикалық және қоғамдық саяси өмірінде оң өзгерістер болды. Ал президент ұсынған бастамалар мен реформалар қарапайым халықтың талап тілегінен туындаған айтылды. Наурызбен қыркүйек айларындағы президенттің халыққа жолдауы жылы қабылданды. Бүгінде біз Қазақстан даму болашағы мүлде басқа қырынан көреміз. Бірақ қолға алынған реформалар іске асу үшін оның басында тұратын көшбасшы керек. Сондықтан президент Қасым Жомарт Тоқаевты осы лауазымға лайықты деп санаймыз. Ұлттық волонтерлер желісі Қасым Жомарт Тоқаевты президенттікке кандидат ретінде ұсыну туралы бастама көтерді. Шараға ұйым мүшелері еліміздің барлық өңірінен онлайн қатысып, ұсынысты 100% қолдады. Олардың айтуынша, қазіргі президентке деген сенім елдің көркеюіне және халықтың мүддесіне бағытталған мемлекеттік бағдарламалар мен ауқымды реформаларды жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, жиында Қасым Жомарт Тоқаевтың елдегі волонтерлік қозғалыстарға қолдау көрсетіп, демеу болғаны да айтылды. Бұл бастаманы қазақстандық волонтерлер бір ауыздан қолдайды. Неге десеңіздер, мемлекет басшысы үздіксіз түрде қазақстандық волонтерлерді қолдайды. Атап өтсек, 2020 жылды волонтерлер жылы деп жариялауы. Сонымен қатар, Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясының 75-ші сессиясында ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев дүниежүзілік тарихта ешқашан болмаған әлем волонтерлерін бір ауыздан халықаралық деңгейде жұмылдыру туралы бастама көтерді. Қазақстандық волонтерлер кезекті президент сайлауында Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевты қолдаймыз. Ардагерлер ұйымы да ел президенттігіне Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын ұсынып қолдады. Қоғамдық бірлестіктің кезектен тыс 10-ші съезінде осындай шешім қабылданды. Шараға барлық өңірден 100-ден астам делегат қатысты. Ұйымның орталық кеңесінің төрағасы Бақтығожа Ізмұхамбетов ел мүддесі үшін керек кезде батыл шешім қабылдайтын тұлға қажеттігін айтты. Ардагерлер қазіргі мемлекет басшысына сенім білдірді. Бізге қазіргі сынаптай сырғыған саясатты жақсы түсінетін, тәжірибелі, әлемдік беделі бар, ел мүддесі үшін қажет кезде батыл шешім қабылдап, көш бастай алатын саяси тұлға керек. Құрметті делегаттар, бүгінгі съезде Қазақстан Республикасы президенттігіне кандидаттыққа ардагерлер ұйымы қоғамдық бірлестігінің атынан Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың кандидатурасын ұсынамын. Генералдар кеңесі қоғамдық бірлестігі президентке Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын ұсынды. Қасым Жомарт Кемелұлы халықаралық аренада беделі бар, тәжірибесі жеткілікті, дейді қоғамдық бірлестік төрағасы Махмұт Төлеғұсов. Бүгін жиналып отқанымыз мақсатымыз сол бәрі генералдардың кеңесі мүшелері шығып, бізге көбі осылай Тоқаев мырзаны президенттік кандидатқа қолдауға деп ұсыныстар жіберген. Сондықтан бәрі мүшелер соны жіберіп, сөйлесіп,
содан кейін олар бәрі қолдап бізге өздерінің ұсыныстарын жіберді. Отандық спортшыларда Қасым Жомарт Тоқаевтың президент сайлауына түсуін қолдады. Осы мақсатта олимпиада және әлем чемпиондары, бұдан бөлек спорттың басқасындағы басқа да мамандар бүгін Елордада бас қосып арнайы брифинг өткізді. Жиында отандық спорттағы соңғы өзгерістер, заң енген жаңашылдықтар және даму жүйесінің бағыты талқыланды. Осы тұрғыда қазақстандық атлеттер мемлекет басшысының бүгінге дейін жасаған жұмыстарына жоғары баға беріп, оның алдағы уақытта үзілмегені дұрыс деген пікірді алға тартты. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев президенттік сайлауға түсіп, спорттық реформалар бағытын жалғастырады деп сенеміз. Бұл тағы да талай спорттық мәселелердің шешімін табады деген сөз. Мемлекет басшысына оның кандидатурасын Қазақстан Республикасы президенттігіне ұсыну туралы өтінішпен жүгінуді ұсынамын және біз еліміздің спорт қауымдастығы Қазақстан Қасым Жомарт Кемелұлы Ермелінің бір тұтас команда ретінде қолдайтын боламыз. Қазақстан Тим жастар ұйымы президент лауазымына Қасым Жомарт Тоқаевтың кандидатурасын ұсынды. Мұндай бастама қауымдастықтың актив жиналысында көтерілді. Жиынға қатысушылар шешімді бір ауыздан қолдады. Белсенді жастардың айтуынша, бұған мемлекет басшысының халықаралық аренадағы дипломатиялық тәжірибесі мен әлемдегі тұрақсыз геосаяси ахуал себеп болды. Жалпы Қазақстан Тим интеллектуалды жастарды біріктіретін бірегей алаң саналады. Мұнда түрлі саланың озық жастары жиналған. Қазіргі кезде жалпы геосаяси жағдай өте күрделі екеніміз бәрімізге белгілі. Қасым Жомарт Кемелұлының дипломаттық өзінің жаңағыдай тәжірибесі және де ұсынылып отқан мына реформалар пакеті бүкіл салаларға, жастарға тиісті бүкіл салаларды қамтып отыр. Жалғастырамыз. Ауыл партиясы президенттікке кандидат ретінде ұсынған Жигули Дайрабаев бүгін орталық сайлау комиссиясына заңда талап етілетін 7 құжатты тапсырды. Комиссия мүшелері әрбір құжатты жіті тексеріп қабылдағаны туралы хаттама толтырды. Яғни үміткер тексерудің келесі кезеңіне өтеді. Жигули Дайрабаев 1954 жылы туған, Тұрар Рысқұлов атындағы Қазақ ауыл шаруашылығы институтын агроном мамандығы бойынша бітірген. Бүгінде Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы президиумы жанындағы агроөнеркәсіптік кешен комитетінің және Қазақстан фермерлер қауымдастығының төрағасын қызметін атқарады. Құжаттың барлығы ескертусіз өз деңгейінде өтті. Орталық сайлау комиссиясының мүшелеріне рахметімді айтамын. Енді алдағы уақытта тағы да орталық сайлау комиссиясында өтетін біраз тиісті құжаттар бар екен, оны енді өзің уақытысымен кезінде өткіземіз. Толық тіркеуден өткеннен кейін біз әлі бұдан кейін емтихан тапсыратын түріміз бар. Осының бәрінен өтіп, мынау орталық сайлау комиссиясы маған мүмкіншілік беретін болатын болса, содан кейін ары қарай үгіт насихат жұмысын дұрыстап қолға алып, елді елді мекенді аралап сайлаушылардан дауыс сұраймыз. Ақтөбе облысында заңсыз сатылған жер телімдерін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі арестке қойды. Облыс аумағында 169 жер учаскесі нарықтағы бағадан тым арзанға саудаланған. Бұл туралы облысқа жұмыс сапармен келген жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің превенция қызметі басшысы Саян Ахметжанов мәлімдеді. Оның айтуынша, Ақтөбе әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен жергілікті атқарушы билік өкілдері заң бұзушылыққа жол берген. Мәселен, облыс орталығындағы құны 79 миллион теңге болатын 54 соттық жер 11 миллион теңгеге сатылған. Қазір келісімшарт заңсыз деп танылып, жер телімдері мемлекет меншігіне қайтарылды. Аталған деректер бойынша қылмыстық іс қозғалды. Францияның Париж қаласында жез таңдай әнші Роза Бағланованың 100 жылдығына орай еске алу кеші өтті. Қазақ мәдениеті мен өнердің жарық жұлдызының мерейтойы ЮНЕСКО-ның айтулы күндерінің тізіміне енген еді. Осыған байланысты ерекше дарын иесіне арналған концерт ұйымдастырылды. Роза Бағланова көзі тірісінде түрлі сахналарда өнер көрсетті. Олардың ішінде майдан сахнасы, ірі концерттік зал мен өзге де әлемге әйгілі сахналар бар. 100 жылдық мерейтойына орай күміскөмей әншінің әндері ЮНЕСКО-ның штаб пәтерінің қолдауымен ұйымдастырылған концертте шырқалды. Біздің ЮНЕСКО, Қазақстанның ЮНЕСКО-ға мүше ретінде енгеніне 30 жыл болып жатыр. Сондықтан бүгінгі шара сол
Қазақстанның ЮНЕСКО-да алған орнында сүреттейді деп айтуға болады. Иткені қаншама келген кісілер бұл тек қане ошақтағы елдің біздің қандастарымыз ғана емес. Бұл жерде дипломатия өкілдері де келді, өте жылы қабылдады. Қалың бұқараны бұл-бұл әншісі Роза Бағладованың қалдырған мұрасымен таныстыру үшін Қазақстанның эстрада жұлдыздары мен классикалық жанр әншілері жиналды. Мен үшін үлкен мәртебе осындай керемет концертке қатысқаныма. Өйткені Роза Бағланова біздің еліміздің тұлғасы. Бұл концерт 100 жылдыққа арналған. Бұл біздің қазақ өнеріміз. Біз сол үшін келдік. Мен ойлаймын, қазақ өнері, қазақ біздің дәстүрлеріміз жасай берсін, дамый берсін деп ойлаймыз. Қойылым маған қатты әсер етті. Мен біздің театрдың көрермендері дәл осындай керемет қойылымды көргенін қалар едім. Роза Бағланова өнер саласында керемет жетістікке жеткен тұлға. Ол бүкіл дүние жүзін шарлап түрлі тілдерде ән салды. Оның үні қазақстандық балалардың да ең сүйікті дауысына айналды. Халықтың мерейіне бөленген әншіге халық қаһарманы атағы берілді. Осыншама жыл өтсе де оның таланты мен шығармашылығы тамсандырады. Мұндай тұлғалар өте сирек кездеседі. ЮНЕСКО осындай жандарды елеп, үлкен құрмет көрсетіп отыратыны ерекше қуантады. Әншінің дүниеден озғанына 10 жылдан асса да, халқымыздың оған деген сезімі айрықша. Халық сүйіктісінің дауысы, жүріп өткен өмірлік жолы Қазақстан тарихындағы ең елеулі кезеңдерінің бірі болып қала береді. Мейірлан Алтынбек, Әлия Сыздықова, Руслан Өміржан, Хабар 24, Париж, Франция. Бұл сағатқа кепіскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Алда күн тәртібі хабары, түскінде Еркін Байғабылұлы арнадан алыстамаңыздар.